Қытайдың Қорғас қаласы бірінші рет өтетін Қазақ-Қытай қар және мұз фестиваліне қызу дайындалып жатыр. Мерекелік шараның ашылу салтанаты ертең болады. Мына мұз кесімдері көп ұзамай әдемі өрнектермен ертегі кейіпкерлеріне айналады. Мұз мүсіндерін жасау үшін аумағы 5000 шаршы метрлік саябаққа 10000 текше метр қара келінген. Ұйымдастырушылар фестиваль Қазақстан мен Қытай шекарасында орналасқан Қорғас қаласындағы туризмді дамытып қана қоймайды. Жібек жолы экономикалық белдеуі бойындағы шағын қалалардың әлеуетін арттырады дейді. Саябақтың бір беті шығыс тақырыбына, ал келесі бөлігі Қазақстанға арналмақ. Біз жасайтын мүсіндердің эскизін дайындап қойдық. Ұлттық қазақ нақыштағы әдемі мүсіндер болады деп ойлаймын.